Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы кездейсоқ шамалар жайында түсінік. Дискретті кездейсоқ шамалардың үлестірім заңдары. Бұл дәрісте қарастырылатын сұрақтар кездейсоқ шамалар, дискретті кездейсоқ шамалар және дискретті кездейсоқ шаманың сандық сипаттамасына тоқталатын боламыз. Жалпы кездейсоқ шама. Кездейсоқ шама деп тәжірибе нәтижесінде алдын ала белгісіз және көптеген себептерге байланысты өзінің мүмкін сандық мәндерінің тек қана біреуін қабылдайтын шаманы айтамыз. Мысалы, тиын екі рет лақтырды. Цифр жағының пайда болуы немесе пайда болмауы кездейсоқ оқиға. Ал оның пайда болу саны кездейсоқ шама болады. Бұл жағдайда кездейсоқ шаманың мүмкін мәндері 0, 1, 2 болады. Яғни цифр жағы пайда болмайды, немесе 1 рет пайда болады, немесе 2 рет пайда болады деп тұрмыз. Себебі біз тиынды 2 рет лақтырып тұрмыз. Кездейсоқ шамалар X, Y, Z бас әріптермен, ал оның мүмкін мәндері кішкентай әріптермен белгіленеді. Мысалы, жаңа туған 100 сәбидің ішіндегі ер балалар саны кездейсоқ шама. Ал оның мүмкін мәндері 0, 1, 2, тағы сол сияқты 100 бола алады. Екінші, зеңбіректен атылған снарядтың ұшу қашықтығы кездейсоқ шама болады. Бұл жағдайда осы шаманың мүмкін мәндері қандай да бір аба аралығында жатады. Кездейсоқ шамалар дискретті, яғни үзілісті, және үзіліссіз кездейсоқ шамалар болып екіге бөлінеді. Дискретті кездейсоқ шама. X кездейсоқ шамасының қабылдайтын мәндері ақырлы бүтін сандар немесе тізбек түрінде жазылса, онда ол дискретті кездейсоқ шама деп аталады. Дискретті X кездейсоқ шаманың X1, X2 тағы сол сияқты XN мәндерімен олардың сәйкес P1, P2 тағы сол сияқты PN ықтималдықтарының арасындағы байланысты дискретті кездейсоқ шаманың үлестірім заңы деп атайды. Ол кесте график және аналитикалық түрде беріледі. Кесте түрінде берілуі. X айнымалысының кесті айнымалары X1, X2, X3 сол сияқты P'ның мәндері P1, P2 тағы сол сияқты. Мұндағы яғни ықтималдықтардың қосындысы 1-ге тең болу керек. Мына шартты орындау керек. Графиктік түрде ол үшін Декарттық координаталар жүйесінде мына нүктелерді саламыз. M1, M2, M3, M4, тағы сол сияқты. MN нүктелерін саламыз. Егер осы нүктелерді кесінділермен қоссақ, онда пайда болған фигура үлестірім көп мүшесі деп аталады. Екі тиынды лақтырғанда цифр жағының пайда болу саны X кездейсоқ шама. Оның үлестірім заңын табу керек. Шешуі. Кездейсоқ шаманың қабылдайтын мәндері X1 2, X2 1, X3 0-ді қабылдайды деп есептейді. Олай болатын болса, X-тен X1 болғандағы мәні P1-ге тең, P1-ымыз 0,125-ге тең. X2-ге тең болғандағы мәнімізде P2-нің мәні 0,15-ге тең. Сол сияқты P3-тің ықтималдығы да 0,125-ге тең екен. Осы мәндерді қоса отырып, біз кестені толтырамыз. Кестеде X айнымалысынан қабылдайтын мәндері және P айнымалысынан қабылдайтын мәндері көрінген болады. Дискретті кездейсоқ шаманың сандық сипаттамасы. Үлестірім заңы кездейсоқ шаманың толық сипаттай. Бірақ көп жағдайларда үлестірім заңы белгілі бола бермейді. Сондықтан көп жағдайларда
кездейсі оқшаманың сандық сипаттамасы деген ұғым пайдаланы. Оған математикалық үміт, диспрессия және орташа квадраттық ауытқу жатады. Математикалық үміт кездейсі оқшаманың орта мәнін сипаттайды. Дискретті X кездейсі оқшамасының математикалық үміті деп, олардың мүмкін мәндерінің кейбір ықтималдықтарына көбейтінділердің қосынсын айтады. Және ол бұлай берілінер. Математикалық үміт MFX тең болады. Бірден N-ге дейінгі қосынды X-и пайеде тең екен. X дискретті кездейсоқ шамасының дисперсиясы деп, кездейсоқ шама мен оның математикалық үміті айырымының квадраттарының математикалық үмітін айтамыз. Және оны былай білеміз. DX-тен болады MX минус MX-тің квадраты. Жақшан ашамыз. Элементтерді орнына қоямыз. Сол кезде DX-тен болады. Бірден N-ге дейінгі қосынды. XI минус MX-тің квадраты көбейтілген P-ге тең. Дисперсияны есептеудегі жеңіл формуланы қарастыруға болады. Ол алдарымызда көрсетілген. Дискретті X кездейсоқ шамасының орташа квадраттық ауытқуы. Дельта X тең болады D от X квадраттық арасында. Егер X кездейсоқ шамасының мүмкін мәндері 0, 1, тағы сол сияқты M бол, оның сәйкес ықтималдығы мына түрде беріледі. Яғни PM ықтималдығы S, N-M, теру көбейтілген P-ның M дәрежесі, көбейтілген P-дің N-M дәрежесіне тең. Бернули формуласымен берілсе, егер онда X кездейсоқ шамасы болады. Бернули немесе одан басқа үлестірім заңына бағынады деп айтуға болады. Кездейсоқ шаманың мүмкін мәндері 0-ден N-ге дейін, ал N үлкен сан және P1, P2, P3 ықтималдығының шамасы аз бол, оның сәйкес ықтималдықтары маған тең болады екен. Пуассон формуласымен берілсе, онда X кездейсоқ шамасы Пуассон үлестірім заңына бағынады деп аталады. Дискретті кездейсоқ шаманың үлестірім заңы берілсін, жоғарыда кестеде көрсетілген. Оның математикалық үмітін, дисперсиясын және оның орташа квадраттық ауытқуын табуымыз керек. Ол үшін орындарына қоямыз. Есептейміз, сонда олардың квадраттық ауытқуы 0,7-ге тең екен. X кездейсоқ шамасы және X1, X2 мүмкін мәндерін қабылдасын. Мұндағы X1 кіші X2-ден. Математикалық үміті 3,14-ге тең дисперсиясы, DX 0,124-ге тең және X1 мәніне сәйкес ықтималдығы 0,16 болатын кездейсоқ шаманың үлестірім заңын табу керек. Үлестірім. Енді осыдан P1, P2-нің мәнін қою арқылы шығарамыз. Соңында DX-тен болады. X1-дің квадраты көбейтілген P1 плюс X2-нің квадраты көбейтілген P2 теріс M квадраттан от X формулалары бойынша есептеледі. Және мына алдарымыздағы формуланы шығарып көрулеріңізге болады. Бұл екі жүйенің де екі шешімі бар. Сондықтан X1-ді X2-ге өзгерту мысалын қарастырып отырмыз. Бекіту сұрақтары. Кездейсоқ шамалар дегеніміз не? Дискретті кездейсоқ шамалар.
Diskretti gizli suçlamanın sandık sipatlaması kanday. Nazarlarınızga rahmet.